Өткен жылы біздің зауыт медициналық препараттар шығарумен айналысатын Краснодар өлкесіндегі өндірістік бірлестіктің құрамына кірді. Бізде жаңа тапсырыстар пайда болды және өндірісті кеңейттік. Ол үшін пенициллин бөтелкелеріне алюминий қақпақтарын кіретін автоматты машинаны сатып алу қажет болды. Бұл процедура құтыдағы ерітіндінің герметі қалануын қамтамасыз ету үшін қажет болды. Мен кәсіпорында 30 жылдан астам уақыт жұмыс істеймін. Оның 15-еуі бас инженер лауазымында. Зауыттағы барлық өндірісті жақсы білемін. Маған міндет қойылды, бөтелкелерді алюминий қақпақтармен орау және тасымалдау аймағына автоматты жабдықты табу және сатып алу. Пенициллин бөтелкелері бұл ұнтақтар, түйіршіктер мен сұйықтықтар құйылған шыны бөтелкелер. Биологиялық өнімді өндіру үшін біз сұр қақпағы бар шыны бөтелкелерді қолданамыз. Мен заманауи жабдықты іздедім. Оны ішкі экраны арқылы басқаруға болады. Машинада сағатына кемінде 2500 пенициллин шишасы болуы керек. Менің өндіріс саласында көптеген таныстарым бар. Мен, ең алдымен, оларға алюминий қақпақтар мен бөтелкелерді жабуға арналған автоматты жабдықты іздеуден кеңес сұрадым. Мен әріптестерімнің өндіріс саласы біздің кәсіпорынның қызмет саласынан өзгеше екенін түсіндім. Бірақ олар маған машинаны таңдауда көмекке жүгінуге болатын жақсы жабдық өндірушілерін ұсына алды. Дәрі-дәрмек өндірісінде көптеген нюанстар бар, оларды барлық кезеңдерде ескеру керек. Әртүрлі аналитикалық жабдықтармен, қақпақтармен бақылау керек. Әріптестер маған Германиядағы 2 өндірушіні ұсынды. Мен олардың деректерін интернеттен тауып, оларға менің талаптарыма сәйкес жабдықты таңдауды сұратын электрондық хат жібердім. 2 күннен кейін мен бір компаниядан жауап алдым. Онда оларда техникалық параметрлерде көрсетілген алюминий қақпақтар мен шишаларды жабатын машина бар деп айтылды. Бірақ ол тек пластикалық шишаларға жарамды. Басқа компания бізбен жұмыс істеуден бас тартты, өйткені олар ТМД елдермен жұмыс істемеді. Әріптестерімнің сол кеңесі бойынша мен Қытай өндірушілеріне тікелей хабарласпадым. Таныстар Қытайдан жабдық өндірушілер көбінесе машинаның қажетті параметрлері туралы дұрыс емес ақпаратқа сілтеме жаса отырып, толық емес жабдықты жеткізетінін айтты. Мен тәуекелге бара алмадым. Сондықтан мен орыс тілді делдалдың алюминий қақпақтар мен бөтелкелерді жабуға арналған автоматты жабдықты іздеуді таңдадым. Маған фармацевтикалық жабдықты жеткізу саласында ұзақ уақыт жұмыс істедім және клиенттердің оң пікірлері бар кәсіби маман қажет болды. Мен интернеттен маман іздеуді бастадым. Мен ең танымал үш компанияны таңдадым. Критерий ретінде мен компанияның жабдықты жеткізу нарығындағы жұмыс уақытын, компанияның салтын, машинаны жеткізу шарттарын қарастырдым. Мен менеджерлердің кәсібілігіне көз жеткізу үшін барлық компанияларға қоңырау шалдым. Бір компанияның маманы 5 минут күту керектігін айтты, бірақ мені ешқашан тыңдамады. Клиентке деген мұндай көзқарас маған ұнамады. Самарадан келген басқа компанияның менеджері менімен сыпайы сөйлесіп, жабдықтың қажетті өнімділігі, өндіріс мерзімі туралы сұрақтар қойды. 5 күннен кейін мен олардан алюминий қақпақтар мен бөтелкелерді жабуға арналған әртүрлі машиналардың 10 нұсқасын алдым және өзім таңдау жасауды ұсындым. Түсіндім, оның ішінде кәсіби көзқарас керек және шешуге көмектеседі іздеу жабдықтарды тығындау үшін флакон қалпақшалармен делдалдың соңғы 3-ші нұсқасы мен үшін сәт болды. Эйр менеджер мен кәсіби маман ретінде сөйлесті. Ол өнімділік, пайдаланылған бөтелкелер материалы туралы нақты сұрақтар қойып, жеткізу шарттары туралы айтты. Кеңес беру кезеңінде ол бөтелкелерді алюминий қақпақтармен жабатын автоматты машинаны таңдады. Мен оны кәсіпорын басшылығымен тез үлестіре алдым. Машина сипаттамалары мен бағасы бойынша қолайлы болды. Бір апта ішінде біз жабдықтарды жеткізуге келісім жасастық. Менеджер 2 апта ішінде машинаның дайындық деңгейі туралы хабарлады. Машина регламенттік мерзімде қойылды. Жабдықты орнатқаннан және орнатқаннан кейін біз оның сапасын бағалай алдық. Резеңке штепсельдермен алдын ала бітелген пенициллин бөтелкелеріне алюминий қақпақтарын кіретін автоматты машина, құтыларды, қалпақшаларды беру және қаптау автоматтандырылған, құтылар мен алюминий қалпақшаларды бункерден автоматты түрде беру. Дозаны ұнтақтардың бұрандалы диспенсерлері реттелді. Қалпақшаның шетері қысылады және құтты тасымалдаушы арқылы жинақтағышқа, немесе одан әрі желіге беріледі.
дағын құтылар қосымша транспортер таспасымен алынады. Біз осы компанияның менеджері ұсынған және жеткізген алюминий қалпақшалары бар шышаларды жабатын машинаға ыза болдық. Мен жабдықты жеткізу үшін дұрыс маман таңдағанымды түсіндім. Кез келген сатып алуды таңдауда білікті кеңес қажет. Егер бұл кеңес кәсібі маманнан алынған болса, жоба сәтті болады.